Бір шаңырақты бақытқа бөлеген үшем облыстық перинаталдық орталықта 16 қазан күні дүние келді. 15 күн бойы балалар мен жас атана дәрігерлердің бақылауында болды. Қазір олардың денсаулығында ешқандай кінәрат жоқ. Сәбилердің салмағы 2 келі 600, 2 келі 200 және 2 келі 300 болып дүние келген. Атанасы оларға Ахмат, Ибрагим және Әбдікәрім деген есім берді. Дүниеге жылына 1-2 осындай тройнелер келеді. Үш балалы, енді мына жағдайда, енді өмірімде менде бір үшінші, төртінші рет жасап тұрған операция, бәрілігі де уақытында келген балдар бір жақсысы. Балдардың біріншісі аяғымен келіп тұрды, екеуі көлденін жатты, но бірақ та бәрілігі де ойдағыдай өтті, балдары ер бала, үш бала, балдардың салмақтары да жеткілікті, мамасының қасында бірден берілді. Жемдердің анасы Айсана 32 жаста, жолдасы Батырхан екеуі 4 бала тәрбиелеп отыр. Алды 10 жаста болса, кенжесі 3-ке келген. Жемге жүкті екенін естігенде Тәңірдің сыйына шексіз алғысымызды айттық, дейді көп балалы отбасы. Қатты басында қобалжыдық, қуандық, ондай тройне болады деп ойлаған жоқпыз. Ол жерге басында жолдасымыз екеуміз бардық. Сол кезде естіген кезде Аллаға шексіз осындай ұлы сый беріп отқанына Тәңірге алғысымызды білдіріп, қатты қуанған болатынбыз. Қазір Аллаға шүкір, үш ұлымды қолыма алып, қатты қуанып отырмын өзім. Қуаныштымын енді, Құдай берген балаларым енді, аман сау бәрі, ауырмас сауымған денсаулықты мықты болсын. Қуаныштымын осы. Үш бірдей сәбидің өмірге келуі ғажап құбылыс болса, Ахметовтер әулет үшін аса таңсық емес. Айындарының арасында егіздер аз емес көрінеді. Мен өзім дұрыс сенбей барып, балдарымыз бақытты болсын, немерелеріміз бақытты болсын. Шүкіріміз, екі ағайын жігіттен тараған, біздерде өзім мамасында егіз болды. Гүлмира, Индира деген екі қыз болды. Апасында егіз болды Нұргүл деген, енді міне келінде үш болып тұр. Біз Аллаға мыңда бір шүкіршілік етеміз. Шемдердің атанасын облыс әкімдігі атынан денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Асхат Балықов пен перзентхана әкімшілігі құттықтап естелік сыйлықтар тарту етті. Ахмат, Ибрахим, Әбдікәрім 2024 жылы облыста өмірге келген үшінші үшем. Ақтөбе облысы бойынша биылғы жылдың 9 айында 16800 бала дүниеге келді. Соның ішінде 128 егіз бала дүниеге келді және бұл деген үшінші үшем облыс бойынша дүниеге келіп тұр. Ақтөбе облысының әкімдігі атынан және денсаулық сақтау басқармасының атынан семьяны құттықтағым келіп тұр. Балдарға денсаулық тілеймін. Алдағы уақытта үлкен азамат болып өссін. Үш қыз бір ұлдан кейін тағы үш ер баламен толыққан отбасы несиеге алған пәтерде тұрады. Отағасы Батырхан дөңгелек сату орталығында еңбек етсе, Айсана бірнеше жылдан бері балаларының қамын жасап үйде отыр. Гүлдана Байқызы, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.